Сәлеметсіздерме, ардақтың тігін шеберханасына қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен менің көрерменімнің сұрауы бойынша жұлдыз құрағы немесе сегіз жапырақ құрағын құрайтын боламыз. Менің арнама тіркеліп, лайк басып, комментария жаза кетіңіздер. Ол үшін бізге 19-19 шаршыдан, жасыл матадан 2 штук, дәл осындай 19-19 сары матадан 2 штук, дәл осындай қызыл матадан 19-19 шаршыдан 2 штук қажет. Және де қызыл 13-13 шаршыдан 4 штук қажет болады. Енді осы маталарымызды шайып аламыз. 19-19 шаршыларды дәл видеодағыдай шайып аламыз. Сіздер өздеріңіздің қалауларыңызға қарай көлемін кішірейтіп немесе үлкейтіп істесеңіздер болады. Менің жағдайымда 19-19 болды. Видеода көріп тұрғандарыңыздай сары мен жасылды, қызыл мен сарыны, жасыл мен қызылды біріктіріп, төрт жағын тігіп, аламыз. Дәл осылай төрт жағын үшеуінің де біріктіріп аламыз. Егер менің видеом ұнап жатса, маған тіркеліп, лайк басып, комментария жаза кетіңіздер.
Егер менің құрағым ұнаған болса, маған лайк басып, тіркеліп, қоңырауышыны баса кетіңіздер. Не көріп тұрғандарыңызды осындай әдемі құрақ шықты. Келесі кездескенше сау болыңыздар.